Басты жаңалықтар. Коронавирус Бермуда аралына да келіп жетті. Абай болыңыздар, маска тағып жүріңіздер. Жаным, сен естідің ба? Коронавирус біздің Бермуда аралына да келіп жетіпті. Иә, мен оны естідім. О, достар, қалайсыңдар, қалай жағдайларың? Ой, менде бәрі тамаша ғой, конкретно. Коронавирус жайлы естідіңдер ма? Біздің Бермуда аралына келіпті ғой. Мен қорқа бастадым. Ой, не болған бәріңе қорқып? Коронавирус түк те емес, мен одан вообще қорықпаймын. Тіпті мен десең маска да тақпаймын. Жаным, ояншы. Мен кішкене қызып тұрмын. Сенің қызуың көтеріліп кеткен. Дәрігерге барып қаранбасақ болмайды. Ой, қайдағы дәрігер? Мен не істеймін дәрігерді? Ал жарайды, барсақ барайық. Ай-ай-ай, бауырым, бұл коронавирустың бірінші белгілері. Ал егер сен мен берген дәрілерді уақытында ішіп тұрмасаң, сенің жұбайыңа да коронавирус келуі мүмкін. Жаным, менің қызуым көтеріліп тұр. Мен сенен коронавирусты жұқтырып алған сияқтымын. Жоқ, жаным, Құдай сақтасын де, олай болмай қойсын. Одан да мен сені апарып дәрігерге көрсетейін. Кеттік, жүр артымнан. Жаным, мен дәрігерге жеткенге шейін өлетін сияқтымын. Мен өлетін сияқтымын, жаным. Жоқ, олай болмауы керек. Жоқ, жаным. Жоқ, өлме, жаным. Жоқ. Осы коронавирустан қорықпаймын деп, өмірдегі сүйген жарымнан айырылып қалдым. Досым, мен коронавирустың кесірінен көптеген жақындарымнан айырылдым. Енді сен болсаң да менің қасымда жүретін ең адал жан болғаныңды қалаймын. Досым, мен бұдан әрі коронавирусты шыдап тұра алмаймын. Менің де уақытым келді. Жоқ, досым, жоқ, болмайды. Сенің өлуіңе болмайды. Мен бәрінен айырылдым. Енді сенен де айырылғым келмейді. Жоқ, жоқ. Иә, достар, осымен біздің киномыз аяғына дейін жетті. Бұл киноны мен арабтардан алған болатынмын. Оригинал описаниеда болады. Құдай сақтасын, коронавирус бізге келмей ақ қойсын.